Жетінші есеп. Пропорцияның белгісіз мүшесін табыңыз. X бөлінген 2/3-1 тең 6/3 бөлінген 4/2. Осындай түрде берілген қатынас пропорция деп аталады. Және пропорцияның қасиеті бар. Шеткі мүшелерінің көбейтіндісі ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең, яғни екі шетінде тұрған сан шеткі деп аталады. Сәйкесінше ортасындағылар ортаңғы мүше деп аталады. Қасиетін қайталап айтайын. Шеткі мүшелердің көбейтіндісі ортаңғы мүшелердің көбейтіндісіне тең. Ендеше соны жазайық. Шеткі мүшелерді өзара көбейтсек, x көбейтілген 4/2 тең ортаңғы мүшелердің көбейтіндісіне 2/1 көбейтілген 6/3. Біз көбейту үшін аралас санды бұрыс бөлшекке айналдыруымыз керек. X көбейтілген 4/2 аралас санға айналдырғанда 3-тен 14 болады. 2/1 аралас санға айналдырсақ 3-тен 7 болады. Көбейтеміз. 6/3 бұрыс бөлшекке айналдырсақ 10-нан 63 болады. Және осы жерде қысқартатындарын қысқартсақ болады. 63 пен 3 3-ке қысқарады. Мұнда 1 қалады, мұнда 21 қалады. Есепті ары қарай шығарайық. X көбейтілген 14 бөлінген 3, 3-тен 14 немесе тең 10-нан 7-ні 21-ге көбейтсек 147 болады. Енді бізге пропорцияның белгісіз мүшесін табу керек. Белгісіз мүшесі ол x. X-ті табу үшін біз 10-нан 147-ні 3-тен 14-ке бөлеміз. Сонда бұл 147 бөлінген 10 бөлу көбейтуге ауысады және бөлшек, екінші бөлшек кері айналады. 14-тен 3 болады. 147 мен 14 екеуі де 7-ге қысқарады. Мұнда 21 қалады, мұнда 2 қалады. Сонда жауабында бізде 20-дан 63 шығып тұр. Нұсқаларға қарасақ, бізде бұндай жауап жоқ. Демек, біз шыққан жауабымызды ондық бөлшекке айналдыруымыз керек. Бұл 3/20-дан 3 болады. Бұны ондық бөлшекке айналдыру үшін біз толықтауыш көбейткіш беріп 100-ге толықтырамыз. Сонда 3/100-ден 15 немесе 3/, былай жазуға болады. Ондық бөлшек түрінде 100-ден 15. Демек, нұсқалардың ішіндегі дұрысы А нұсқасы.